Қазақтың жарық жұлдызы Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдық мерейтойына орай сәртомарда ұйымдастырылған тойға шамамен 5000-нан астам адам қатысты. Келген қонақтар жергілікті өнерпаздардың концертін, қолөнершілердің көрме жәрмеңкесін тамашалап, ұлттық спорт ойындарын көрді. Мағжан Жұмабаев қамшының сабындай қысқа ғұмырында ұлт болашағы үшін күрескен алаш қайраткерлерінің бірі. Жалынды жырларымен қазақ халқының үміт отын жаққан ақынның мерейтойына жиналған қонақтардың қарасы қалың. Түркия, Ресей және Әзірбайжан мемлекеттерінен арнайы келген меймандар да болды. Солардың бірі Мағжан өлеңдерін зерттеген профессор Хулия Касапағлы. Мен Мағжанды жай зерттемеймін. Мағжандың біздің ұлттық қозғалыс ақындарымызмен салыстырмалы зерттеу керек. Салыстырмалы. Мысал үшін, біздің ұлттық гимніміздің жазушысы Мехмет Акиф Ерсон Бұлбұл деген өлеңі бар. Бұлбұл деген өлеңін салыстырсақ Мағжандың Шолпан журналы, Шорпан кітабында шыққан 1912'de шыққан Бұлбұл деген өлеңін салыстырсақ ортақ рух бар. Еліміздің әр өңірінен келген үздік спортшылар ат жарыспен түйе палуанда сынға түсіп мықтыларды анықтады. Ұлттық спорт түрлерінен оза шапқандарға бағалы сыйлықтар бар. Аса ауыр салмақтағы спортшылар арасындағы түйе палуан жарысы аса тартысты өтті. Ақтық бәсекеге жолдама алу үшін Бозгілемге шыққан Уәлиханов ауданының спортшысы Алтынбек Аусағитов Есіл ауданынан келген қарсыласынан басым түсіп жеңімпаз атанды. Бірнеше жыл қатарынан Қазақстан барысы турнирінде өнер көрсетіп жүрген саналақ жарыс қорытындысы бойынша үздік деп танылды. Ат жарысының ең басты бәйгесі Аламан бәйгеге де кезек жетті. Қазақстанның ең мықты деген 30 сәйгүлігі жарыстың бас жүлдесі Chevrolet Cobalt автокөлігін сарапқа салды. Шабандоздар 21 шақырымды еңсеріп шын жүректі анықтады. Нәтижесінде Алматы қаласының атынан шыққан жеткіншек темір тұлпардың иесі атанды. Бір ат қашты, оның артындағы жұмбақтас Сайгон деген үш атты, бір мен екі үш атты ұстадық. Соңғы кеткенде үшеуміз бірге кеттік. Ал повороттан бұрылған кезде мен алдыға шықтым. Сөйтіп бірінші орын алдым. Мен 6 жыл болды атқа мінетін шауып жүргеніме. Біз Алматы облысында аттайын дейміз. Қыран дайындаған мақсат Төкенов. Ұлы ақын Мағжан Жұмабаевтың рухына тағзым етуге келгендер керемет той думанның куәсі болды. Алдияр Жылқайдаров, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.